Қазақтың өнері сол, жаңа тыңқыл, тыңқыл, тыңқыл болды. Қазақ одан басқаны өнер деп білмейтін. 30 жылғы дұшпан құрдас. Сендерге мис, мен үшін мыстан құрдас. Қай айтысқа әйтеуір барса дағы. Сол жаңағы тойда аңырап, аңыраған деген күтеді міндетті түрде бір қол қошамет, қолпаш күтеді. Автоматты түрде оның сол өнері, кәсібі соған елдер қошамет. Сосын сол елдің қошаметі жаңа құлды бәрекелді өлтіреді дейді ғой. Сол елдің қошаметіне аламын деп сол ең соңында ешкі кеміп кетеді баяғы. Сондықтан мынау қошамет, құлды қошамет өлтіреді, құлды бәрекелді өлтіреді. Сол кісінің алақанына қарамайтын, жаңағы жынды болмайтын, бір арын сатпай, ұятын сатпай, жан бағатын бірдеңені үйретіңдер балалар.